Сақтанғанды сақтайды. Қарағандының төтенше жағдайлар басқармасы жылыту маусымындағы қауіпсіздік тақырыбында брифинг өткізді. Аталмыш кездесуде өрт оқиғаларының алдын алу шаралары айтылды. Төтенше жағдайлар басқармасының берген ақпары бойынша, Қарағандыда ағымдағы жылдың 9 ай ішінде 173 өрт оқиғасы тіркелді. 7 адам қайтыс болып, 6-ы жарақат алған. Алда келе жатқан жылыту маусымында қауіп деңгейі артады. Осы кезеңде күтпеген жағдайларды болдырмау мақсатында төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындарға басты ережелерді тағы бір еске салды. Жанып жатқан пешті қараусыз қалдыруға болмайды, және пешті жаққан кезде жас балаларға тапсыруға болмайды. Қатты отынмен жанатын пештерді жағу үшін тез тұтанатын және жанғыш сұйықтарды қолдануға болмайды. Және пештің маңайында ағаштарды немесе киім кешекті кептіруге болмайды. Қазір ауа райы өзгеріп, салқындау байқалуда. Сол себепті жылыту құрылғыларын қолданған кезде аса сақ болған жөн. Өрт қауіпсіздік ережелерімен танысып, жанғыш заттарды қараусыз қалдырмай, пеш мұржаларын тазартып отыру керек, дейді төтенше жағдайлар басқармасында. Ақ бояумен ақтау керек. Мысалы, осын ақ бояумен ақтағаннан кейін пешті жағып, біраз уақыттан кейін жаңа қарайтын болсаңыздар, ол жерде жаңа мүмкін пештің қабырғасы және немесе мұржасы жарылатын болса, немесе әр жерден улы газдар шығатын болса, және сары қара іздер қалатын болады. Ол іздер пештің және мұржаның дұрыс істемей тұруына тұр деп сіздерге көрсетеді. Төтенше жағдайлар басқармасында жылыту маусым алдында улы газды анықтайтын датчиктерді орнату жұмыстары басталды. Олардың басым бөлігі халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған. Айта кету керек, өрт қауіпсіздік ережелерін бұзған жағдайда әкімшілік жаза қарастырылады. Жеке тұлға үшін бұл 20 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұл. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-арна.